Қызым, төне тұрған ел Өзбекстан елі. Қазір соған өтеміз. Кеттік пе? Енді біз Әйгерімге Өзбекстанды көрсетуге бара жатырмыз. Сағат 5:23. Ал бізге жол болсын. Біз бұл жолы Тәжен бекеті жабық болғандықтан қысқа жолды таңдап Бейнеу, Сам, Тұрыш, Базой, Сексеуіл арқылы жолға шықтық. Жол өте тамаша, жеке өзіме ұнады, жеңіл көлікпен емін-еркін Сексеуілге дейін жеттім. Одан әрі Арал, Төретам, Қызылорда. Жолымыз өте тамаша, асфальт. Сонымен біз Түркістанға да келдік. Түркістан бізге кешкісін болды. Кешкісін Түркістан әдемі құлпырып тұрды. Және де музыкалық фонтаннан тамашалап. Балдарды кішкене ойнатып серуендеттік. Папа, анау телевизорде түрік қой мороженое сататын дегенге 4000 теңгеге мороженое сатып алдық, осы екеуі мәз болсын деп. Алдап әйтеуір мороженое деп берді. Бірақ біздің әселге ол ұнаған жоқ. Тұр, бередім, бер. Бар. Түркістан, Шымкент шекараға дейін жол ақылы және теп-тегіс. Бір ұнамағаны 110-нан артық жүріп, ерте келсең өте үлкен айыппұлға түсіргенсің. Сондықтан көлік тізгінін келіншегіме бердім де, мен ұйықтап демалдым. Көзімді ашсам әйтеуір шекарада екенбіз. Өтіп жатқан адам да көп, көлік те көп. 3,5 сағатта әрең өттік. Қонақ үйімізге жайғасқан соң біз кешкі Ташкентті көріп шықтық. Бұл Сеул деп аталатын жер екен. Су ағып тұрғасын сап-салқын жер екен. Дауысы да әдемі ана судың. Енді бұйырса ертең көреміз, басқа жерлерінде қараймыз.